Я Алла, барлық бай патшалардың есігі жабық, ал сенің есігің тілеушілерге қашанда айқара ашық. Я Алла, сен егер мені есігіңнен қуар болсаң, қай есікке барайын, кімнің есігін паналаймын? Сенің есігіңнен басқа паналар есік жоқ, қағар қақпа да жоқ. Я Алла, мені құзырыңнан аластатсаң, кімнің құзырына барып мұңымды шағайын? Я Алла, әлемнің түкпір-түкпірінде тарап жатқан жаман дерттен елімізді аман сақташы. Я Алла, отанымыздың іргесін аман қылшы. Елімізге бірлік, тыныштық, ынтымақ берші. Елімізде жамандық болмай, тек жақсылық болуына нәсіп етші. Барша дұға тілеп жатқан құлдарыңның жақсы дұға тілектерін қабыл етші. Я Алла тағала, жер бетіндегі күллі адамзатты түрлі табиғи апаттан, тілсіз жаудан, барша жамандықтардан және де ауру сырқаудан тек қана бір өзің сақтағайсың. Я Алла, жүрегімізге сабыр бергейсің. Әмин.